Жеге, готов басыңдаршы, бастайық, болды. Бля, мынау шығып кетті ғой тағы да. Не, алып тышып келуге кетті ма? Те, біреуді шақырыңдаршы, бір нормальный отыратын баланы. Hello guys, Paula. Бля, таиландтық біреу қосылып алды ма, не қылды? Шығарып жіберіңдерші мынаны, өзіміз қазақтар болып ойнайықшы. Ә, өзіміз қазақпын мен де. Қай жақтансың, брат? Жетісай ғой, ағай. Өздерің? Тараз ғой. Готов бассай. Е, бля, қайсысы алма лақтырып жатқан? Е, не қып малсың ба? Тыныш тұршы, алдың каткадан кейін и так шатырым тайып тұр. Еш ойын басталған жоқ қой, қыпың кетпейді, неғып жылап жатсың? Қыпың кетпейді деп не киіп аласың үстіңе? Погода қарамайсың ба сен? Ой, анау үйде қатын ғой, кеше стрелкадан кірлеп шығарып жатыр. Айтып айтқам, таңертең соғысқа кетемін деп. Таңертең соғысқа кетемін дейді. Қайда? Е, бұл да, походу, қырғын болып жатыр ғой деймін. Общаға кіріп кетейік. Кеттік, кеттік. Ей, қайда барасыңдар топырлап? Пропуск бар ма сендерде? Жоқ. Мынау кім тағы? Дос бала ғой, апай, баратын жер болмай тұр. Біздің общагада бір күн бола тұрсыншы, таңмен ерте шығып кетеміз. Ойбай, не, басқа жаққа барса, атып кете ме екен, әлде шауып кете ме екен? Вот именно, сондай болып тұр ғой. Сыртта қалса, өліп қалайын деп тұр. Мақұл, бір жолға кіргізем, бірақ маған Red Bull әкелуді ұмытпаңдар. Болды ғой, апай. Red Bull ма? Әкеліп береміз, а? Кеттік. Ей, мынамен қайда барасың? А, бұл не істейсіңдер? Не істейсіңдер дегенде, апа, калашпен, мылтықпен де кіріп бара жатыр ғой, пистолетпен. Калашыңды қойшы, айналайын. Мына сковородка тисе, адамды сразу сол жерде өлтіреді. Так что бұны маған тастап кетіңдер. Болды, апай, болды. Бара беріңдер. Әй, ана балконнан граната лақтырмай тыныш жатыңдар. Болды, болды, апай. Е, общагаларыңа ремонт керек емес па? Е, кішкене есік алып. Қайда қашып кеттің? Бір жерде крисовать етіп отыр ғой ол ше. Оны қысылып жатыр, шығатын уақыты болды ғой негізі. Осыдан тауып алсам ше, сковородкамен ұрып өлтіремін. Уақытын. Крисалар. Ойлашы, екеуміздің арамыз атса. Невозможно ғой. Көретін едік. Зона қысылып жатыр негізі. Жүрші, ар жақты көрейік. Шығу керек ол. Көреміз ба? Не болды? Білмеймін, бірдеңе тіреліп тұрмын. Текстура қуып тұр ғой деймін. А, болды, нормально. Өтім жыбыр ете қалды ғой. Криса дей ма? Алып мен көттен тығып өлтірмесін. Неғұрлым көптеген уақыт Pocket Option платформасында сауда жасасам, соғұрлым көптеген адамдардың не үшін трейдинг саласын таңдайтынын түсіне бастадым. Сіздер бәлкім бұл мамандықты толықтай меңгеріп, тұрақты табыс таба бастағаннан кейін өзіңізде қаншалықты көп уақыт бос қалатынын даже елестете алмайсыз. Достарыңызбен немесе қызыңызбен демалуға ниетіңіз бар ма? Онда Pocket Brokerмен бірге сізде ешқандай бастық болмайды. Одан бөлек, сізге ешкім бұйрық бере алмайды. Және де өз өміріңіз өзіңізге. Әрине, барлығы оңай емес, бірақ мен сіздің қаржылық еркіндікке жету жолыңызды жеңілдетіп, жылдамдатуды қалайтыныңызды білемін. Есіңізде болсын, алғашқы депозитке 100% бонус алу үшін біздің промокодты как будто жүзді пайдаланыңыз. Әр түрлі стратегияларды қолданып көріңіз немесе көптен бері жұмыс жасап келе жатқан трейдерлардың саудасын қарап, Өзіңіздің арманыңыздағы өмірге бүгіннен бастап қадам жасаңыз. Келесі кезекте ақпаратты зерттей отырып, демо немесе нақты шотта тәжірибе жинай бастаңыз және осындай жасыл пайда көре бастайсыз. Әперейін мен, е? АВП шықса, маған бер, ә? Ей, тоқташы. АВП ма, бір броня ма, ештеңе жоқ па ондай? Ей, ёб твою мать! Не істеп жатсыңдар? Дроп алып жатырық, братан. Дроп емес ол, мен үйім ол. Үй екен. Ей? Медетжан, Ала, братан. Самса жейсің. Жүз. Танып қойғанша. 100 теңгелерің жоқ па, жігіттер? Ой, ака. Бесік ішіп қоясыз ғой сіз. Ішпеймін мен. Не істейсіз? Налог төлеймін. Налог? Бывший вайнер ма, блогер, бірдеңе болған сияқты ғой, иә? Давай, братан. Жоқ па? Жоқ, жоқ, брат. Крышамды жауып кетсеңдерші. Күшті екен негізі. Адам бар ма? Жоқ сияқты. Ей, картада 30 ақ адам тірі қалды. Біз зонаның ортасындамыз. Адам азайғанша осы жерде отыра тұрайық, иә? Әдемі ғой. Тығылып па? Ей, «Хотя бы мен» деген ойынды білесің ба? Білем. Соны ойнайық та. Давай. Онда мен бастаймын. Хотя бы мен АВП мен ойнай аламын. Мен хотя бы хаяшка мен смокты ажырата біліп, оларды дұрыс лақтыра аламын мен. Хотя бы мен сен сияқты катканың соңына дейін шөптің арасын жатып, крысовать етпеймін. Ойбай, мен хотя бы чит қолданып, балдардың көзінше абыройым түскен жоқпын мал болып. Хотя бы менің папам алқаш емес. Хотя бы менде папам бар. Ей, мал, не деген келіп тұр сенің? Сен не айтқың келіп тұр? Құрметті достар, сіздерден үлкен өтініш. Осы «Хотя бы мен» ойынын ойнамай ақ қойсаңыздар. Осы ойынның кесірінен талай достар бір-бірімен қырылып қап жатыр. Е, айттық қой, личкаға өтпейміз деп. Мына. Личка өтпек болды. Нормально? Ойнамаймыз бұдан кейін, жарай ма? Давай, ойнамайық. Құрсын. Стрём или норм деген ойын бар, ойнаймыз ба? Жоқ. Мына. Қызық ол, по идее. Жаным, жан, жан, жан. Барлық жеріңді сүйе бергім келеді, білмеймін. Барлық жеріңді. Жанымсың. Білмеймін. Барлық жеріңді сүйе бергім келеді, сүйе бергім келеді. Ше. Ö, тәте, не істеп жатсыңдар? Е, не істеген деді. Нок болып қалған ғой, просто көмектесейін деп жатып тұрғызбаймын ба? А. Ертерек көмектессе енді. Дроп жинап жүргенмін кішкене. Болды, болды. Нормально ма? Нормально. Ұсталмайын деп өлген. Бұл өл. Малсың ба, неғып атып отырсың? Случайно атып қойдым енді, родной. Біліп тұрсың ғой мен килым екенін, әдейі алып алдың ба? Ей, қазір мен біреуді өлтірейін деп жатқанда, сен шақырамын, атасың сол кезде. Көті қыссын, атпаймын бұл. Е, досым, көтің тырысып қалды ма? Қойшы. Ей, оружие алайық та, досым, е. Ей. Ей! Ой. Е, дропқа барып қайтшы, бар. Дым қалмады ғой қолда. Хотя бы сковородка болсын ше. Неге мен барамын? Сен ба? Не үшін мен барамын? Аяғың ұзын ғой, бас бас барып қайтсай тезірек. Вот именно, кішкентайсың ғой сен, барасың, келесің, ешкім байқамай қалады сен. Ой, мен барам дегенше кеш батады, қазір барып келесіз. Қумаш, алдында мен барғам, осы жолы сен барасың. Энергетик беремін, давай ма? Өмір істесің, а? Көріп алайын енді қазір дроптың қай жаққа түскен. Не болды? Ешнәрсе. Не болды? Болды, мен өзім барып келе саламын, ә? Неғып барып шоқ қалдың? Берші, мен қарайшы. Жоқ, қарамай ақ қой, просто дроп түсіпті да, соны өзім барып келе саламын ғой тезірек. Неменеге сен барасың? Мен аяғым ұзын ғой, тез-тез барып келемін. Жоқ ой, тезірек барып келемін дегенде өзім бара саламын. Қараймын, ә? Қара. Болды, көп қарай бермеші. Мен барады екенмін ғой. Мен барам. Мен барам ғой. Мен барып көріп келемін дедім ғой жаңа. Екеу екен ғой. Бірге барады екенбіз ғой. Е? Жүр. Асықпаса. Асықпа. Ей, сәлем, қыздар. Қалайсыңдар? Қалай тамыр? Қамыр ауқат па? Сорпасымен болып тұр ғой, ә? Аттарыңды білсек болады ма? Дай угадай. Негізі әдемі қыздардың аты Әсем, Аружан болып келеді. Білесің ғой. Қай жылғысыңдар? Дай угадай. Енді қыздың жасын сұрамайды, қыздың жасы 18-де деген сияқты. Если что, номерлеріңді алсақ. А, тш. Номердің басы 800 700 деп басталады, явно, иә? Е, Талбан, не істеп тұрсың? Ой, брат, ренжімеші, мен сен қыз екен деп қалыппын. Транстар ойнайтын болып кеткен ба? PUBG-ді. Атшы, Асқар! Ай, сен атшыны драма жетпей жатыр. Бұлаш! Тиді ма? Өлді ма? Өлді. Ай, красавчик! Килл алдың ба? Конечно. Кеттік дальше. А, ох ты, жеге көмектесіңдер. Ішіме. Тұр, досым. Тұр, тұр, тұр. Отыр, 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 отыр. Ей, досым. Қай жеріңе тиді? Ішіме. Ё-моё, мына қан болып жатыр ғой, досым. Досым, сен өлмеу керексің. Біз барлығымыз бірігіп осы катканы жеңуіміз керек. Уайымдама, қазір емделіп аламын. Күте тұр. О, бинт, бинт, бинт керек маған. А? Бинт керек. Бинт? Қазір, жігіттер, қоя тұрыңдар да, емделіп алайын. Емделіп жатсың ба? Иә, қазір. Тағы бір 2 минут болса, аптекадан алып алдым. Не, қолың ауырып жатыр? Ай, ойынның логикасы сондай ғой. Е, міне. О, болды. Болды, нормально. Кеттік дальше. Ә, бір пистолет, бір не бар ма, алып алайық та? Хотя бы бір. Жүріңдер, жүріңдер, кеттік. Алып алайық. Әй, босай, сковородка берші. Починки, участковый капитан Сұлтанбеков. Қаяққа мыңмен кетіп баратсыңдар, ей? Ассалаумағалейкум, братан. PUBG-да ГАИ бар ма еді? Обновлениеден кейін пайда болдық қой біз. А, братан, біз роддомға асығып бара жатыр, жібере салшы, пожалуйста. Кім, кім босанып жатқан? Ой, біреу босанып жатыр дедік па? Просто роддомға жетіп алу керек болып тұр, братан, жібере салшы. Штраф болмаса, машина штрафстоянка. Ой, братан, қазір зона келеді, там бесінші фаза, өлеміз бәріміз, жібере. Зона понаңды білмеймін мен сенің. Түсіңдерші машинаны, иіңді айтшы маған. Ой, бля, братан, жібере салшы, зона келді міне, қазір өлеміз бәріміз. Қақпаймын дедім ғой мен саған зона понаңды. А, братан, зона кірді. Ей, түс дедім ғой машинадан, немене мынау? А, күйіп жатырмын, братан. Бісміллә, бісміллә. А, братан, айттым ғой зона келе жатыр деп. 43, 43, срочно отряд жіберші мына аяқты. Білмеймін, наркоман ба, квадроберлар ма, бір нәрсең келеді мыналар, ей. Атып жатыр, досым. Досым, метка қой, метка қой. Қойдым, қойдым, ағаштың артында. Пах, пыдах. Қалжан, тұрғызшы мені. Досым, сәл шыдай тұр қазір. Қалжан, тұрғызшы, қазір атып тастайды. Досым, қазір күте тұршы, өлтіре салайын. Қалжан, таң азанмен плов жегім келіп тұр ма, тұрғызшы, бұл атып жатыр маған и так. Досым. Қалжан, атып, қалжан. Қалжан, мен тұрғызшы, мен өлгім келмейді. Досым, уайымдама, мен сені тірілтем. Қалжан, менің денем суып жатыр, тұрғызшы мені. Бля, мен сен білгем ғой бұрыннан ағаш екеніңді. Мал екенсің ғой сен, таза. Тұрғызшы, досым, шебімді ал да тірілт бар да. Тірілтпеймін. Адам деген тығылып ойнау керек қой. Гулшагың бар ма еді сенің? Кетші бар, Гүлшағыма тиіспе, оны да тірілт. Тірілтпеймін, қойшы, Гүлшагың ештеңе керек емес. О, каска. О, калаш. Мені өлтіресіз ба енді? Өлтіргенде жоқ ой, шүкір. Килл жасап жүрген жігіттерміз ғой. Күніне 30-40 киллсіз қайтпаймыз ғой. Негізі қай жақтікісіз? Мен Починкидікімін ғой. 11 скулда оқығам. Сен ше? Мен Сосновкадамын ғой. Сосновкадансың ба, не? Ой, мен армияда Сосновкада служить еткенмін ғой, подводный лодкада. Қойыңызшы. Иә? Онда уазигім бар. Если что, соғыстан кейін самолетке дейін апарып тастайын. Бүгін кеш болып кеткен сияқты. Кеш болып кетті дейсің ба? Онда мына жерде госпитальға барайық. Таңғы салқынмен соғысқа бірге шығып кетеміз ғой. Дальше. Жарайды, тірі қалсақ көреміз ғой. Иә? Болды, смело ғой. Кеттік, артымнан жүре бер. Сосновкада служить еткенмін дейді ғой.